Assalamu alaikum, Kadir men dağayın. Bugün tağı da mine ertegi aleminde jüzdös kele oturmuz. Öte kuvanıştımın. Biz sizlerde asığa kütömüz. Ertegini birge tıngdağa şakıramız. Bizden kişkentay ertegin jaksı köretin balapandar. Biz de ertegi tıngdap öskönbiz sizler siyaqtı. Ertegining paydası öte zor. Kelistik ba? Oy altındar mene. Al endi bismillah deyip bastayın. Allah'ın selamı olsun sizlerge barlıqtarınızğa. Al onda jaqsılap jayğasındar. Kan dürüst top otur. Muhammed şarşamay jaqsılap tıngdaytın bolaq solay ma? Bugün bir ädemi jaqsı ertegini men senderge aytıp berem kazır. Ata bol ne turlaurı? Bol ertegi äl juwaz biraq aqıldı Ateş Tural kılını. Önce saatte biz tındavğa dayımız. Al onda bastayık. Kündördün bir gününde Eljuas öte nazik bir ateş ömür sürüpti. Ауылдағылар оған күліп келемеждейді екен. Kündördün bir gününde ауылдағылардың мазағынан әбден қажыған ateş қораздардың патшасына жылап келіп. Ауладағылардың барлығы мені мазақ қылып, менің әр бір ісімді күлкіге айналдырады. Мен әбден шаршадым. Мені осы қиыншылықтан құтқарыңызшы, деп жалынады. Да, мен түсінбедім, келемеждеу деген не өзі? Келемеждеу деген адамның түр келбетіндегі және дене бітіміндегі мінез құлқы мен ісі әрекетіндегі оғаш нәрселерді күлкіге айналдыру. Бірақ әр дайым естеріңде болсын. Ақылды әрі тәрбиелі бала ешқашанда келемеждеп мазақ етпейді. Біреуді келемеждеу тек ақмақтарға ғана тән. Түсінікті болды. Сонда қораздардың патшасы күлімсіреп, «Жарайды, сені бұл қиыншылықтардан құтқаруға уәде беремін, бірақ бір шартым бар», дейді. Сонда Әлжуас әтеш қуанып, «Я, айта беріңіз, бұл азаптан құтқаратын болсаңыз, мен барлық шарттарыңызды орындауға даярмын, патшам. Ендеше серуендеп келейік», деп ауланы аралап көруге шақырыпты. Екеуі аулаларды айнала бастаған кезде ол қораздар мен тауықтардың ірі денелі бір орында қимылдамай жатқан әтешке тамақ тасып беретіндерін көріп, соған ұқсас үлкен күшті болуды армандады. Бірақ лезде өз ойынан қайтты, өйткені әлгі қораздың екі аяғы жоқ екен. Сондықтан басқа бауырларының мейірімі түсіп, оған тамақ апарып беретін еді. Сөйтіп патша екеуі ауланы аралап кезуді жалғастыра берді. Кенеттен арық қораз екі аяғы күшті, үлкен әтешке басқалардың тамақты аузына салып беретінін көріп, «Әй қораздардың патшасы, мен барлығы өзінен қорқып, аузына тамақ салып беретін ана үлкен әтеш сияқты болуды қалаймын», деді. Бірақ лезде өзінің ойынан қайтты. Өйткені жаңағы үлкен қораздың тұмсығы жоқ болғандықтан тамақтан алмайтын. Егер басқа қораздар мен тауықтар көмектеспесе, ол аштан өлетін еді. Екеуі солай ауланы айналып жүре берді. Бір кезде арық қораз қатты қуанған соншалық ұшып кете жаздады. Себебі екі аяғы күшті, тұмсығы өткір қоразды көрген еді. «Патшам, мен мына қоразға ұқсағым келеді. Сол сияқты екі аяғым күшті, тұмсығым өткір болғанын қалаймын», деген сөздерін аяқтап үлгермей-ақ лезде өз ойынан қайтты. Өйткені әлгі әтештің екі көзі көрмейтінін естіді. Сонан соң арық қораз патшаға былай деді. «Әй қораздардың патшасы, сізге алғысымды айтамын. Мына нәрселерді көргеннен соң менде ешқандай қиыншылық жоқтығын түсіндім», деді. Қораздардың патшасы бұл сөзінің мәнісін сұрады. Ол былай деп жауап берді. «Кім деген басқалардың қиыншылығын көрсе, өзінің қиыншылықтарын ұмытады. Мен арықпын. Бірақ жер басып жүруіме қажетті екі аяғым, көретін екі көзім, тамақ жейтін тұмсығым бар», сонда қораздардың патшасы, «Расында жаратылыстардың арасында шүкір етушілер өте аз. Сені серуенге алып шығуымның мақсаты да
осыны түсіндіру болатын. Сен көргендеріңнен ғибрат алғандығың мені өте қуантты, депті. Сол күннен бастап, арық қораз денесінің нәзіктігіне еш ренжімей, дененің сау екендігіне қуанатын болыпты. Мінекей, балалар, бүгін ертегімізде осымен тәмәм. Барлығың жақсылап ұғып алдыңдар ма? Бәсе, мінекей. Ата, шүкірсілік деген не сонда? Шүкірлік деген Алланың берген барлық нығметіне жүрекпен де, тілмен де рахмет айту. Бір нәрсені қанағат ету. Адам Алланың берген сыйлықтарына шүкіршілік етіп, рахмет айтқан сайын, Алла оған берер сыйды көбейтеді. Бүгін ертегіміздегі әлжуаз әтеш сияқты, бізде өз келбетімізге, дене бітімімізге шүкіршілік етуіміз керек, балапандар. Өйткені бізді құдіретті Алла осылай жаратқан. Ята шүкіршілік деген не екен, не жақсылап түсініп алдым. Мен саған аманатты тұрсам, иншалла. Амин болсам, керем іздеу дегенді жақсылап түсініп алдым. Оның тек қана ақымақ адамға тән екенін жақсылап білдім. Жақсы құншақтарым, бүгінгі ертегінің мәнін жақсы түсіндіңдер ғой деп ойлаймын. Солай ма, барлықтарың? Жақсы. Онда осымен қоштасамыз. Амандықта, саулықта, тағы да ертегі әлемінде кездескенше сау, сәлемет болыңдар.